Ассалаумағалейкум. Бұл Сүйіндік жақтағы Құрманғазы ауданы Егіндіқұдық деген ауылдың ар жағында тұрған Егіндіқұдық ауылы. Соңғасында бір ескі 3-4 құлыптас бар екен. Bir шешен құлдар мен сосын ар жағында бір шеркештің құлыптасы бар. Кішкене жазуын асықпай оқу керек. Шеркештің жақауына келуі мүмкін, жақау. Мына жерде кернесімен жазылған 1946-да Өмірзақұлы Жаролла руы Үшсары Үйсенқұл дейді. Бел қойған інісі Шайқолла. Енді мына жерде құлыптас бар. Бұл кісінің әкесі Өмірзақ деген кісінің екен. Беріш дейді, руылық Үйсенқұл тайфалық. Өмірзақ Бейсенұлы опат. Енді мына 84-ке келеді. Мына дұрыс салынған болса, мүжілгеніне қарамастан дұрыс салынған болса 84-те оқып тұрмын. Жасында дейді. 1912 жылда дейді. Так, баласы дейді. Нотиш сияқты, Нотиш па, Нұртиш па, сондай, Нотиш сияқты. Мырза тас қойған адам аты. Қасында бұл да бір Үйсенқұл тайпасы дейді. Так, енді дұрыс кішкене көрініңкіремей тұр ма, оқи алмай тұрмын ба. Шиденге келеді, Шиден ба, Шиден олы болуы мүмкін, немесе Шиден әлі. Сосын мына жерде мүжіліп қалған кішкене, сосын мына жерде бірдеме тәлі дейді. Егер мынау офат деген сөз болса, бұл кісінің аты банағы Шиден болады. Егер мынау олы деген сөз болса, онда Шиден әлі бірдеме ең әлі олы болады. Так, 1900 бірдеме 1907 болуы мүмкін. Үзіліп қалған. Мына құлыптас жазу көрінбейді. Дұрыс көрінбейді. Ал арқысы шеркештікі. Жазу келмейді. Беріштің таңбасы тұр астында. Так, бұл енді шеркеш дейді. Жақау тайпасы деп келіп тұр. Бұны енді асықпай отырып қарау керек. Тайпасы. Қайтқан адам есімі Әлімбетке келіп тұр. Так, бірдеме дөке сен деп қате кетуі мүмкін. Мырза баласы Әлімбет дейді. Әлімбет 4 жасында деймін. 4 жасында деп жатыр. Так, астында. Бұл жақта да таңбалары. Атырау жайық жағалау ар жағындағы Қызылқоға жақтағы таңбалармен бірдей екен жалпы. 1863 жылға. Егіндіқұдық деген ауыл болса, бұған дейін бұл жерде болған жоқпын.